Шымкентте 200-ге тарта көпқабатты тұрғын үйлердің зілзалаға шыдамдылығы тек қағаз жүзінде ғана тексерілген. Өткені ғимараттардың сейсмологиялық жағдайын тексеруге бөлінген қаржыны тұрғын үй басқармасының басшысы жеп қойған деген күдікпен ұсталды. Прокурорлық тексеріс барысында мемлекеттік сатып алу талаптарының өрескел бұзылғаны анықталған. Яғни басқарма қызметкерлері 250 миллион теңгені өздерімен мүдделес серіктестерге бір көзден бере салған. Осы күні анықталғандай бөлінген қаржының 120 миллион теңгесі жымқырылды. Нәтижесінде ғимараттардың шыдамдылығы тек қағаз бен сөз жүзінде ғана орындалып, баспаналар сынақтан өткізілмеген. Бізде мекемелер қайттан тексеріс жүргізіп, өткен жылы жүргізген тексерістердің бір формальды екенін анықталды. Ол бойынша басқарма басшысынан басқа құзырлы жеңімпаз деп аталған мүдделі өзімен сыбайлас жауапкершілік шектеулі серіктестіктердің басшылары да жауапқа тартылады.